Ерлік пен елдік, отаншылдық пен биік рух еріксіз сынға түскен тарихи сәтте сен берілмедің. Сен атақ үшін емес, отаның мен отбасың үшін күрестің. Осы Германияның 3 айдың ішінде жаулап алған Москваның түбіне шейін келген жорығын біз кейін азат ету барысында 3 жылдан аса уақыт қажет етті. Ұлы жеңістің даңқты 70 жылдығы тұсында жарқын болашақ үшін кеудесін оққа төсегендердің батыр бейнелері тарих беттеріне жазылып, уақыт еншісіне енген сайын асқақтай түседі. Екінші дүниежүзілік соғысты әрине ешқашан естен шығаруға болмайды. Бұл барлық адамзат үшін үлкен сабақ. Кеңестер одағының құрамында болған ұлт өкілдерімен қоса бірге өз отанымызды, ортақ отанымызды қорғадық. Ұлы отан соғысына қатысқан ата-бабамыздың арқасында біз сол ардагерлердің ұрпақтары қазір бейбітшілік пен келісім орнаған қоғамда өмір сүріп жатырмыз. Олардың ерліктері ұмытылмайды. Біз мұны бағалаймыз. Сонау отты жылдарда жан алысып, жан беріскен жауынгердің өшпес ерлігі, қаһарман жолы ешқашан ұмытылмайды.